Партиялық тізімменен сайлағанда дұрыс сияқты, себебі енді көбінесе көп адамдардың пікірін естиді ғой. Тек қана шағынды ғана адамдардың ғана пікірін емес. Облыстың жағы ауданның көлемінде жүрген мәслихат депутаттарын халықтың өзі сайлаған дұрыс деп ойлаймын. Яғни тізіммен емес, жеке адамдар. Конечно, халық өзі сайласа. Жергілікті партия ұйымдары шығарып жатыр ғой бәрібір. Принципе. Енді оны қарау керек енді. Жалпы тізім деп халықты мүлдем сайлаудан шеттетіп қойған дұрыс емес сияқты. Ол енді партия тізімі болғанда халқымыздың бәрі партияда емес, ол бәрі жиналысқа келе бермейді. Уақыты да келген шығар. Осы партиялық жалпы біз енді айтамыз ғой біз. Мына құқықтық кеше былтыр ғана конституциялық өзгерістер енгізіп отырмыз. Жалпы мына мемлекетіміз үлкен дүниежүзілік талаптарға сәйкес өзінің даму мүмкіндіктерін көрсетіп отыр. Соған сәйкес мен де ойлаймын осы партиялық тізіммен өтудің өзі бұл өте маңызды деп есептеймін. Себебі бұл бір жағынан бәсекелікті тілдіреді, және біздің партияларға арнайы ашықтық мүмкіндікті береді. Партии, которые получили представительство в законодательном органе, конечно, целесообразно, чтобы они имели свое место, ну, достойное представительство на местах, потому что проблемы же возникают не только на уровне всего, всей страны, но и в региональном плане. И, кстати, вот у нас в нашей партии очень много людей, которые могли бы активно решать эти вопросы на региональном уровне. Ну, көремес оны, өмір көрсетеді. Жалпы, мен положительный қалаймын. Неге? Көреміз қазір.